шаттыққа бөленіп тұрамыз біз деген әркездің ең қызық сәттерінен іздеген келінде әзілдесейік сізбенен шынымен көңілді күнге не жетер мұңайып көрсінбейікші бекерден бекер көріндер қызықтаймыз жауына келіндер әрбір атқан таңды күліп қарсы аламыз көңілді біз қуаныштан ән саламыз All I've been
әдеттегідей сенбінің кешінде. Әдеттегідей Оралғази Марат. Мырзабек Еркебұлан. Әдеттегідей Шот Бэнд. Және де әдеттегідей әлемдегі ең керемет көрермендер. Және сіздермен бірге қызық тұрмыс бағдарламасы, құрметті достар. Я. Еркебұлан, қадірменді көрермендер, қызық таймс бағдарламасы ең халықтық бағдарлама, себебі біз өз көрерменімізбен әрдайым тікелей байланыстамыз. Біз әрдайым көрермендерден біздің бағдарламадан кімді көргілеріңіз келеді деген сұрақты қойып отырамыз. Яғни дәл қазір біздің әлеуметтік желілерге кіріп, кімді көргіңіз келеді? Мүмкін жаңадан шыққан таланттар бар, мүмкін шыға алмай жүрген таланттар бар, соларды белгілеп жазсаңыз болады. Қош еметтеріңіз. Біз міндетті түрде олар шақыратын боламыз. Сол сияқты көпшіліктің сұранысына ие болып жүрген топтардың бірі ол Mad Men. Қарсаңыздар. Міне, кіммен амандас, кіммен естеген білмей қалды, құмдан жақты. Бәрі бір-біріне. Мен айтыр қызыл драконды білем. Өзіміздің ба, өзіміздің қызыл дракон. Өзіміздің дракон жігіт. Қалайсыңдар жігіттер? Керемет, бәрі күшті. Негізі байқап тұрсақ, өткендегі сұхбатымыздан кейін топта біршама өзгерістер бар. Біреу кетіп қалған ба, біреу? Бір бала кетіп қалған соң. Бір бала топтан өкінішке орай шығып кетті, соның орнына жаңадан бізге қатысушы келді. Есімі Ерасыл, ал лақабаты Ян. Кім? Ян. Ян. Қазақша Ян болады да, бір ағылшынша оқылған кезде Ян. Янг ба? Янг. Яғни жас. Жас. Ян. Малакасос. Ең жас. Пацан. Шигол ма? Шигол. Топтағы? Сушняққа барып кел деген сияқты ғой. Сушняққа барып кел дейтін қалай жалпы лақабат? Сушняққа барып кел. Сушьянг. Сушьянг. Керемет, ендеше осы және де басқа да жаңалықтар жайлы дәл қазір жасыл диванда жалғастырайық. Барлығымыз жасыл диванға. Табақтарыңызбен. Сонымен құрмет достар, қызық таймс бағдарламасында Mad Men тобы. Жігіттер, өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер, тағы бір рет. Мен есімім Али Мұрат, ал лақабатым Мура. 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 Мен Рэм деп айта берге болады. Рэм. Хай. Хайлун ғой. Дракон. Хайлун ғой, өзім Хайлун. Есімім Ерасыл, лақабатым Ян. Ян. Арын. Арынның шашы біздің жасыл диванға подсвет екен, негізі. Дайындалып келген екен. Дайындалып келген. Жігіттер, мінекей, ең басты жаңалық, әрине сіздердің топтарыңыздағы жаңа мембер, дей ма, сіздерде жаңа әнші, жаңа солист. Сонымен есіміңіз Ерасыл, лақабаты Ян. Не себепті алдындағы мүше есімі Тима, қателеспесеме, ол қайда қазір? Не себепті кетіп қалды? Ол қазір Мәскеуге кетіп қалды өзің. Неге одан сұрап жатсың, өзің мінеге жоқ па сонда? Сол, Мәскеуге кетіп қалды, ұшып кетті, сол шығармашылықпен айналысу үшін. Шығармашылық? Сонда сендер шығармашылық емес еді ғой, ә? Жоқ, не себептен дегенде ол өзінің жеке проблемалар болған. Қандай проблема? Айтуға болмайды. Айтуға болмай ма? Сол, айтпай қалды. Проблем шешу үшін Москваға кетіп қалды ма сөйтіп? Жоқ. Алматыда шешілмепті ме, ешқандай проблемалар? Сондай болған. Алматыда пайда болған проблема Москвада шешіледі ме екен? Сол жерге шығармашылықпен айналысу керек. Жоқ, енді демек бұл өзінің жеке мәселесі бойынша кетіп қалды. Топтан араларыңызда ешқандай кикілжің болған жоқ па? Конфликт болған жоқ? Ол топтан кетіп қалғаннан кейін біздің интертеймент әлі жұмыс істеп жүрген ол. Содан кейін біраз уақыт өткеннен кейін өзі сол Мәскеуге кетуді қалады. Сөйтіп ұшты сояққа. Ал жалпы сіздердің негізі өздерің фандомдарыңыз бар, ол жердегі сіздердің фанаттарыңыз оған қандай пікір білдірді, көзі қарас көрсетті? Қолдады ма, әлде? Көңілкелер түсіп жазып жатыр жаман пікірлерді, типа, не үшін кетіп қалды деген сияқты себептерді. Сондықтан кейін жаңа қатысушы келген кезде... Орнына түсті ма көңілдері? Жақсы қабылдады.
жақсы қабылдады. Демек, бұның түрі әдемірек болып тұр ғой кеткенге қарағанда. Иә? Солай ма, солай емес? Қалай ойлайсың, түрің әдемірек пе, тимадан жоқ па? Айтса екен. Әр адам өзінің қалайсың болады. Өзінің әдемілігі бар ғой әр адам. Уи, Құдай. Қандайсың сен, әдемілігің қандайсың да? Өзіңнің. Айтсайды. Әр адамның өзінің тартымды жерлері бар ғой. Сенің тартымды жерің қандай сонда? Так. Білейік. Білмеймін оны. Қай жермен тартасың? Қай жермен тартады? Қай жер тартымды? Махаббаты ұян ғой. Ол бекер емес. Ұян жігіт өзі ұялшақ, сабырлы, солмен тартатын шығар. Намын. Бәрін жауып жатыр мына жігіт. Жалғыз өзі. Біз әлеуметтік желіден алған мағлұмат бойынша Хайлун Кореяға барудан бас тартыпты, иә? Есть такое? Да. Ты от Кореи бас тартул? Было такое? Мне предложили поехать в Корею по определенной программе. По программе? Да, сказали... С дипломом в Сеул. Бізде с дипломом в Аул, уже кто с дипломом в Сеул. Так. Ага. Меня уже пригласили на собеседование, но я не пришел, потому что мы готовились к дебют. Ал қандай жалпы шақыру болды? Нет, была программа, то есть отправляли местных корейцев в Южную Корею. Мне просто предложили, сказали, это хорошая возможность для тебя. Временно просто учиться там. Ага. Сол кезде оның анасы сол оңтүстік Кореяда жүрген. Сол жерде тұратын болған, сол үшін сондықтан да оған бұл мүмкіндік болған. Сол жаққа барса күшті болатын еді деген сияқты. Себебі анасын ол біраз жылдар бойы көрмеген болатын. Аха, демек сіздің отбасыңыз Кореяда ғой, иә? Тұрған. Тұрған, қазір отбасы осында. Қазір отбасы осында, осы жылы көшіп келді. То есть на тот момент ради дебюта ты отказался от этой затеи, правильно? Да. Қошеметтеріңіз өнер үшін, құрметті достар, осындай мүмкіндіктен мысалы басты. Каверзный вопрос. Казахстан или Корея? Казахстан. Не, болды. Жок, вопрос шешілді. Это неправильно. Это вообще слово Казахстан, оно не должно так произноситься. Когда говоришь Казахстан, это должно звучать с гордостью, громко, четко. Казахстан или Корея? Давай. Казахстан. А, театр актер сияқты. Давай, давай. Негізі құрметті достар, жалпы Қазақстан деген сөз айтқан кезде осындай барынша екпінмен қарқынмен айту керек. Әне, Корея или Казахстан? Казахстан! Вот, молодец! Әне, болды. Ертеңнен бастап депутаттыққа сайланасың сен. Так, одан кейін жаңа Янг дедік. Янг, сен әлі мектепте оқиды екенсің, да? Иә. Иә, қай класта? 10 сынып. 10 сынып? 10 сыныпта оқисың, да? Құдай-ай! Әлі әлақ өмірің алда екен ғой сенің. Топта жүргенің оқуыңа еш кедергі жасамай ма? Кедергі жасаған негізінде. Өйткені мен басында лицейде оқыдым. Лицейде таңертеңнен түске дейін сабақ, 9-10 сабақтан. Үлгермей жүрдім де, содан кейін вечерняя школа дейді ғой. Кешкі мектеп. Кешкі мектеп. Деп аударылады. Соған ауыстым. Қазір кешкі мектепте. Яғни кешке оқисың, солай ма әлде қалай? Кешке емес, кешкі мектеп деген. Кешкі мектеп болғанда қосымша сабақтар шығар, иә? Иә, сол аптасына 2-3 қана болады. Болды. Аптасына 2-3 қана рет болды? 2-3 рет қана, иә. Яғни сен мектепке барасың, содан кейін аптасына 2-3 рет қосымша кешкі мектепке барасың. Солай ма әлде? Әлде тек қана аптасына 2-3 рет сол қосымшаға барасың, болды, жете ма? Сол қосымша мектепке ғана. Сүйгір ағат екен ғой. Жақсы, оған қайықтың тауып алғансыңдар ондай мектепті. Біз 11 жыл лоқ болып жүрген екенбіз ғой, азаннан кешке дейін. Аптасына 2-3 рет баратын болса ғой. Оқып, бағалы. Сонда баға қоямын ғой жерде кешкі мектепте. Қояды. Ол жақта кәдімгідей отырып оқимыз сабақты. Кәдімгі отырып, біз тұрып тұрып оқығанбыз ғой негізі. Отырып екен бұларды. Хотя возможность беріп, орындық берген екен бұларға. Жағдайларын жасалған екен. Аптасына 2-3 рет отырып оқиды екенсіңдер. Кәдімгідей жалпы бағдарлама бойынша сабақтар ма әлде қалай? Иә, кәдімгідей мектептегі сабақтар ғой. Бірақ азырақ. Сонда сен қандай диплом, қандай жаңағындай аттестат аласың? Сол аттестатта өзі жазылып тұрады кешкі мектепте. 2-3 рет барды аптасына деп жазылып тұр ма? Кешкі мектепті бітірген адам деп. Ол аттестатпен сен оқуға түсе аласың ба? Иә. Деп ойлаймын. Мынау рахат қой, иә. Кайф қой мынау. Жоқ, ол жерде высшее образование деген ондай жоқ. Тек қана сол колледжге. Демек сен 11-ді бітіргеннен кейін колледжге түсе аласың.
колледжді бітіргеннен кейін университетке түсе аласың. Иә. А жоқ, біз лох емес екенбіз. Ерасылды қалай таптыңдар? Бір кастинг болды ма? Әлде мектепке баратқан жерін алып кеттіңдер ма? Жоқ, бізде MM Entertainment деген студиямыз бар, өзіміздің продакшн. Соның ішінде негізі стажерлар келіп отырады. Балалар там қатысуға, биге қатысуға. Солардың ішінен ең үздігі осындай белсенді болып жүрген осы Ерасыл болған. Қайырлы сен не ойлап отырсың? Кетіп қала салу керек еді, возможность бар да деп отқан жоқ бұл. Апа жептерім шанс берді ғой деп, жағдай жақсы болды. Вспоминайте времена, когда он попал в группу. Вспоминайте те времена, когда өткен жол жақсы сөйлеп едік қой, дауысын шығарып. Хорошо. Сөйтіп біздің продюсер сол Ерасылды байқап қалған болатын. Дәл сол сәтте біз теммен шынымен бір кішігірім конфликт болды. Сол моментте кішігірім болды, бірақ кішігірім ғана болды сол сәтте. Қандай конфликт болды? Ол енді айтуға болмайды, білесіздер ғой. Ну, мен әдем, жоқ, мен әдем, жоқ, мен әдем. Кет Москваға, кетсем кетем. Өзің қалауын болды. Кетсен кет, вечерні школадағы бір школик бала бар, соны алып аламыз өзімізге. Соны қандай конфликт болды? Енді келтіріп айтсаңдаршы. Конфликт дегенде ол өзінің жеке проблемалар болған айтыр, жеке мәселесі мен сол шетіп кетіп қалды. Сондай. Жоқ, сен айтсай нақтысын, біресе конфликт дейсің, біресе жеке проблемасы дейсің. Сол жеке проблемасы. Тұрдағын сындырып алма, қандай конфликт болды, айтсай? Просто конфликт болды. О! Дай, сөйлей! Аллилуйя! Керемет! Сөйлей деген ғой бұл. Е, дауысы шығады екен. Так, просто что? Конфликт был из-за цвета волос. Вау! То есть? А что? То есть, он не подходил под цвет твоих волос? Да, да. Да, да. Я представлял картину, что у него будут зеленые волосы, но да. Он просто сказал нет и в Москву улетел. А какой цвет он хотел? Оранжевый? Какой? Нет, черный. Черный? О, господи, черный. Сонда, на балада проблем болмай тұрма сонда? Просто... Анада байқыс Тиман Москваға жіберді, проблемы шығар, қара шаштан. Мне кажется, это пахнет немного расизмом, ребята. Нет, на самом деле конфликта не было. Волосатым расизмом. Конфликта не было, просто бывает такое, что у людей взгляды. Взгляды и волосы не сходятся. Да, не западают. Совершенно верно. Все, түсінікті. Шаштарының түсімен өздерінің көзқарастары бірге сәйкес болмағандықтан анау Мәскеуге кетіп қалды. Мына бала вечерний школадан келді. Болды. Болды, таныстық қой. Ерасыл, Тима кетті. Ерасыл, Ян, қош келдің, шапалақтап қояйық. Міне бүгіннен бастап Мәдіменнің жаңа мүшесі. Жалпы сіздер ойлап қоймаңыздар, біз жан жақты сіздерді, мысалы Мәдмен тобы тек қана осы жанрға байланысты жандар емес, жан жақты екендеріңізді ашу үшін сұрап жатырмыз. Негізі жан жақтылық туралы айтатын болсақ, Хайлун, негізінде әншілігімен қатар тағы бір өнер бар екен. Біздің естуімізше сіз сурет салу өнерімен айналысады екенсіз, иә? Да. Иә. Аха. Получается, я с 11 лет учился в художественной школе, потом поступил в колледж на дизайнера. Да. То есть с детства, считай, я любил рисовать и полностью отдавался вот именно художеству и искусству. Вот прямо сейчас, если дать ручку, бумагу, нарисовать можете, накидать что-нибудь рисунок? Ну, что-то смогу. Что можете? Давайте что-нибудь придумаем. Можно кагазбен ручку лома? Он рисует эскизы наших костюмов иногда. Портреты можешь рисовать? Нет, портреты вот портреты у меня не проблема. Да. А что ты рисуешь? Одежду рисуешь? Деревья могу нарисовать. Деревья? Бәрекелді, ендеше Хайлун суретін салады, соңында оны талқылаймыз. Дәл қазір сен ана жерге барып суретін сала берсең болады. Отырып сала берсін, отырып сала берсін. Орын ауыстыра салайық та. Орын ауыстыра салайық, келіңіз. Сіз алдына отырыңыз. Да. Сала берін, бәрібір жауап беріп қатырып атқан жоқсың. Ақырындап отшивать етіп жүрдік. Сен отырғыздық осында. Тағы айта кететін нәрсе рахат. Мысалы айтады ғой, кью-поп жанрындағы әртістер тойға шықпайды дейді. Біле білсеңдер, кью-поптағы алғаш тойға шығып жүрген адам бұл рахат. Осы! Ал қандай, не мақсатпен тойға шығып жүрдің? Мен кішкентай кезімде дегенде менің анам жалпы эвент агентствомен айналысады да, жалпы той ұйымдастырумен, шоу балет, анау мынау, короче. И сол кезде мен қызыққам да, ағам сол кезде тойға шығып жүрген. И сөйтіп мен ағаммен бірге дуэт айтқым келіп жүрген, басынан бұрыннан бері
кейін анам айтады, типа, кеттік бір запис жазып көрек, кейін тойға шығамыз деген сияқты. Ең бірінші менің тойға шыққаным ол 2012 жылы оған, 12 жасымда өлең айтып шыққам. Яғни тойда өлең айтып шықтыңыз, иә? Ең бірінші өлең айтып шыққам. Қандай ән айттыңыз алғашқы рет? Ағытауың бек әрге тасың жиық, на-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 
Ага, сөйтсоқ. Хейті бар ғой, Айдарбек Рысбектің. Сөйтіп, мен кейін айналым айтады, деп, фотограф кет қалып бізің, неден? Агентствадан, типа. Сол кезде мен фотограф боп, ағам мен бірге фотограф болам мен. Одан кейін бір жылдай фотограф болып, кейін мен аниматор болам. Аниматор? Иә. Яғни үстіңе? Үстіме, иә. Спанчбобтың киімін киіп? Ростовой кукланың киім. Псай. Псай, яғни содан жұққан екен ғой. Ана интернеттегі бейтіп жүгіріп жүретін сен ба сол? Ой, Құдай, ондай да болған екен бұлардың ішінде. Жігіттер, неге тойға шықпайсыңдар? Неге ондай? Ол принцип қайдан шыққан негізінде? Сіздерге тойға шығу болмай ма сонда әлде? Просто хотелось бы, когда ты поешь, отдаешься зрителям, слушателям, чтобы они смотрели и слушали на тебя. А там немного по-другому происходит. То есть ты поешь, а они общаются не с тобой, а с едой. Вот. И поэтому, ну, нет самоотдачи. Казахский той, как программа «Голос». Артист выступает, а остальные сидят спиной и кушают, да? Да, да. Я думаю, что артист, человек, который вообще творческий человек, он бы хотел, чтобы люди оценивали, ценили его труд. Поэтому, я думаю, это одна из причин, почему мы не идем на той. Шақырса да бармайсыңдар, а? Жарайт, сіздерді 5000 долларға шақырса тойға. Барасыздар ма? Әрине, десең. Ашылды ғой, ашылды. Той деген жақсы ғой негіз, ол қазір біз жаңадан бір бағыт ашып отырсақ, тойды никак жойып кетемейсің, ол астан келетқан, бұрыннан келетқан, ол біздің дәстүріміз ғой. Сондықтан да ол тойға ешқандай қарсылығымыз жоқ, бірақ та бұл жерде бізге өнер көрсетуімізге ешқандай да ниет жоқ сол. Аха, яғни условия жоқ былайша айтқанда. Сіздер кәдімгідей концертте өнер көрсеткенді ұнатасыздар, тойға қарағанда. Бірақ тойға белгілі бір сомаға шақырса, одан да кетер емес сіздер. Көреміз ғой. Білмеймін. Деген принципиальный жігіттер. Қошеметтеріңіз. Иә, тағы бір араларыңызда бір жігіт қызға бола, қыз үшін домбыраға қатысқан екен. Бар ма? Домбыраға қатысуға бастаған. Яғни ол қыз домбыра үйірмесінде болған, сол қызды ұнатып домбыраға қатысқансын, бірақ ол қыз сен қатысқаннан кейін кетіп қалған екен домбыра үйірмесінен, иә? Сондай болды ма? Да, но это в школьное время было. Вот, в школьное время было. Получается, мне нравилась одноклассница. Она... Есімі кім? Можно не говорить. Нет, да, қатты жүрегін жаралаған ау деймін, да? Да, прям... Болды ма? Ох. Вот. Она не обращала на меня внимания. И у нас открылся кружок по домбре, и она пошла на домбру. Ну, и я пошел тоже на домбру. Пошел, ходил, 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 ходил не из-за домбры, а из-за нее. Ходил, и она ушла потом. Мне понравилась игра на домбре, и я начал дальше заниматься. Вот. Вот такая история. Не деген керемет, а? Махаббаттың құдіреті осы ғой. Не, я просто атын не үшін сұрадым. Я думал, қазір камераға қарап, обращение жасаймыз мысалы. Она поймет. Она поймет. Так, кезінде Аронмен бірге домбыраға қасып жүрген қыз, сен домбырадан кетіп қалдың, өз обалың өзіңе сорлы, отыр енді қара, міне, міне, пожалуйста, міне, қазір группа ашпаған өзі, танымал адам, қандай шанстан жоғалтып алдың, екеуің қазір шаштарын көк боп бірге отыратын еңдер. Сені ұнатқан жоқ, домбыраны ұнатты, көрдің бе? Қасиетті қазақтың домбырасынан артық емессің. Негізі біздің білуімізше Mad Men тобы бір әнмен кәдімгідей тур жасаған екенсіздер, иә, бүкіл Қазақстанға. Бір қадам деген әнмен. Жалғыз ғана әнмен. Алты қалаға тур жасағансыңдар. Не деген аферист адамсыңдар сендер сонда? Қалай жасап жүрсіңдер оны? Бір ән 85 рет айттыңдар ма, не сендер? Вообще идея пришла не сразу. То есть, по сути, это, ну, идея такой. Басына келе бермейтін идея ол. Программа состояла из одной песни, да. Так. Ее мы оставляли на финал.
то есть на последние 5 минут. Оған дейін что делали? Остальные, да, 55 минут, допустим. Мы, у нас были другие номера, танцевальные номера, были каверы на другие песни, ага. Конкурсы. То есть, а, это ага. Чисто өздерінің өлеңдерін, бір ғадам деген. Да. Ал қалған кавер айтып, бибилеп, сөйтіп, уақыт сөзін. Әңгіме айтып, сұрақ қойғызып, сұраққа жауап беріп, соңында бір ғана ән айтасындар сонда, е? Мен не деген схема мынау? Бизнес қой мынау кәдімгідей. Біз иттей болып дайындаламыз ғой анаған бір сағатты концертке. Әзіл жазып, әртіс шақырып. Ол әзілді өткен апта қайдаладық қой, бұл апта ят болады деп басқасын ойлап, бұлар бір әнмен. Мәә, бір адам әнмен. Айта кететін нәрсе, жалпы өздеріңіздің айтуыңыз бойынша, сіздердің хореографияларың, яғни билерің, жалпы осы кью-поп жанрындағы басқа топтардан анағұрлым мықтырақ. Шын ба сол, қалай ойлайсыздар, сіздердің пікірлеріңіз? Бұл сіздердің интервьюларыңыздан, сұхбаттарыңыздан алған мәлімет негізінде. Солай ма? Иә. Иә, бірақ та хореограф бізге бүкіл постановканың бәрін қойып беретін. Енді айт. Сразу, да, объясню, это не самоуверенность. Просто до шоу-бизнеса мы около 4-5 лет занимались хореографией, и это ни о чем да не говорит. По идее, можно 10 лет заниматься и плохо танцевать. Но мы сначала заметили, как есть, да, скажу? Вот. Как есть, как она есть, давай, как она есть, да. В первую очередь, это не мы сами себя, да, назвали лучшими там танцорами, или у нас самая сильная хореография. Кем? Ваши мамы? Зрители. Нет, зрители. Зрители. Не мамы, да, зрители. Вот. А во вторую очередь, ну, я с этим согласен. То есть, если кто-то не согласен, то всегда можно доказать, да, надеюсь. Давайте, друзья, хурмет достар, ал, 91, хореографияс, бағалау жеріңіз. Сіздерде мықты ма, нашар ма? Сколько из 10, 91? По 10-бальной шкале. Давай, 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 кобо лямба. А какая именно хореография? Вообще, вообще, да? Вообще, в целом. Какая дитина, аж рата вермимс бізде, бізге бәр би. Восемь. Восемь. Сегіз. Ал сендерді кіше? Сегізде екі десе. Не знаю, не нам судить, не мне судить. Ну, сіздер айтасыздар ба, біздікі мықтырақ деп, енді бағалаңыздар өздеріңіз. Вы же сказали, что вы лучше хореография среди всех. Жұрттың пікірі жарайды, оны сырып қояйық, сіздің пікіріңіз бізге өте қызықты. 91 сегіз, сіздердікі? 9. 9. Бітті ғой, комментарийді өлетін болды ғой болды. Е, 91 сегіз. Мұна жақтан Eagles деген жамылатын болды ғой. 9 шығар. Құшқы-құшқы-құшқы кәдімгідей. А менің ойымша Марат пен Ерге болан 10. По-любому. Хореография, перт тұр. Таза, жоқ, мысалы... Байқадың ба мұна-мұна? Опа. Ай, бұ, мұнаның өзі 8 боп тұр ғой. Давай-давай, оцените. 1, 2, 3. Опа. Ай, ян! Таурет ба? Тем! Кәні, кәні, садри. Опа. Уау! Ма! Намен болмай. Тиюге болмай, тиюге болмай. Тиюге болмай, қымбат, 5 мың доллар бір тигенің. Қара. Кәні, қара. Уау! Мұна движениемен концерт беруге болады ғой саған. Залға іздейін ба? Залға, кәні? Кәні, кәні. Қалай, қалай. Опа. Уау! Ерген болан, осымен барып кәдімдей концерт берейін деп. Бір жарым сағат. Балалар бір әнмен концерт берді ғой. Тұрып қой, биде бересің оған жейін. Бидеп, мыжып жаңа. Биткен кезде жүгіріп деп сүйіп кететін ән не ғой? Кайф болайын деп тұр, мыналардың бір әні, мынаның бір движениесі. Концерт қой. Бүкіл Қазақстан қайрат нұртан сайын жүреміз. Оған менің мынамды қосып қойсаң вообще өліп кетеді ғой. Кәні, бірге көрейік, давай. Кәні, давай. Сонымен, құрметті достар, смертельный номер, кеттік. Бір жарым сағат концерт беретін іс қимыл. Опа. Опа! Достар, үйреніңіздер. Қанша бал? 11 ау дейме, Ерке болан. 100, 100, 100. 100, 100, 100, 100, 100, 100. Бәрекелді, жігіттер, әдемі сұхбат болды. Мінекей біздің Хайлун сүретін салып болды мекен? Хайлунның сүретін
талқылайық, не салды екен? И... Давай, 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 кәні, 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 кәні. Болсайш, болсайш. Қол көрек, қол көрек. Бітірамай әді. Раз, два, три, бұш. Оның сонда не салды, ерге бұл? Ал, көрейік. Так. Ағаш салды. Так, ағаш. Ағаш ненің символы сонда? Неге ағаш? Қызық ағаш. Аха. Қызық ағаш дейтін ауыл жоқ, ұзын ағаш деген бар. Қызық ағаш. Сар ағаш деген бар, аха. Не знаю. Не знаю, символ, здесь. Символ свободы и жизни, радости и счастья. Мынан қай жер свобода, жизнь, радость, счастье болып тұр сонда? Ну, тут... Но жерден айрылып кеткен тал, тамырымен бірге жұлбаған екенсің. Он біреу аспанға лақтырып жіберген. Оның астында аквариум ба бір бәле, мына жерде балықтар жүзір ма, не ма? Жоқ, ана бұлттар ғой. Аспанға лақтырып жіберген, тал ұшып жүр. Аха. Талға біреу лақтырып жіберсе, ұшып баратса, қызықтаймыз деген нат түстір екен аспанда. Солай ма? Не деген фантазия? Я думаю, это корейское дерево, о котором он мечтает. Он должен был его увидеть. Ага. Полетел. Вот это два ведущих Kazakh Times. Это же это земля, братан. Это? Да. Он хотел улететь в Корею. Казахская земля. Жібермеді ғой мына. Да, да, да. Ұстап қалып отыр ғой мына жақта. Мынау ағаш өзі. Ағаштың түбінде, яғни жақсы демалып отқан хайлун ретінде салып қойдың ғой, иә? Иә. Тағы версиялар бар ма? Тоқташ, сүйрет салу сабағына жақын мектеп оқушысынан сұрайықшы. Кән, көрейік. Аптасына үш рет барған біліміңді көрсет. Сүйрет салу сабағы жоқ. Енді фантазияң бар шығар кішкене. Қалың шаштың ішінде ми барды. Так. Түсінікті. Керемет. Керемет фантазия. Керемет ой. Ойы мықты екен. Мен ойымша бұның бір... Белгілі бір философиясы бар, қызықтаймысыны, үлкен гүлдеп тұрған ағаш жемісі. Және де құрмет достар, мінекей, мына суретті көрдіңіздер ғой. Осы суретке комментарийде өздеріңіздің пікірлеріңізді, расшифровкасын былайша айтқанда, жазыңыздар. Және де ең үздігі бізге ұнағаны, әрине де сыйлыққа ие болады. Қандай сыйлық? 100 000 теңге Мадменнің атынан. Яғни Мадмен тобының атынан топ мүшелерінің автографы бар футболка, иә? Иә. Ендеше, құрметті достар, сіздердің пікірлеріңізді, комментарийлеріңізді күтеміз. Қошеметтеріңіз, керемет сүйрет. Сахнада Мадмен, қарсы алыңыздар!
сенімімді. Қарсында да әмет ауасы. Жүші. Сонымен бағдарламамыз жалғасуда. Алдыңғы интервью ұнады ма? Демек, көңіл күй көтеріңкі, ал дәл қазір көңіліміз одан да жоғары көтеріледі деген сенімдемін. Себебі дәл қазір сахнада аузын ашса жүрек көрінетін ағамыз Нұрлан Еспанов, қарсы алыңызды! Кән, Нұреке, Нұреке. Нұреке, Вандамның бейінен, Вандамның бейінен, кәні. Кән, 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 Вандамның бейін көрмегелі көп болды, кән. Опа! Көріңізе, по-возможности, Нұреке. Қалайсыз аға, көңілгіңіз қалай, қош келдіңіз. Қазақстанымызға келсем, көңілім көтерілет менің. Біздің де көңіліміз сіз кесеңіз бізге көтеріліп қалады кәдімгі дей бар ғой. Рахмет көп-көп. Нұреке, негізі сіз әнші әрі композиторсыз, е? Соңғы уақытта композитор ретінде қандай туындылар шығардыңыз? Енді мен соңғы әнім осы шығарған Нұрмұқасан тобының орындауында «Екі жүрек» деген. Қағалмайды ғашықтар қанатын жалғыз, қол ұстасып, шын бақыт табатын жан біз, бірімізге біріміз мәңгілік жаным махаббат сыйлау үшін жаратылғанбыз деп ақын Мырза Ренат Зайцев жазып берген болатын сөзін мен ән шығардым. Бәрекелді. Тамаша. Содан соң өзімнің жаңа әнім. Сұлу қыз деген. Оны бүгін орындайсыз. Иә, бүгін тұсауын кесейін деп жатырмын. Бүгін тұсауын кесе, достар, қошеметтеріңіз. Бірақ нағыз тойдың әні. Деп билететін ән қоямын. Қалай жалпы сізге негіз әндер біздің эстрада олай білінеді ғой. Тойдың әні, сосын фирма әндері ма, қалай болады? Сіз енді композиторсыз ғой, айтсаңызшы. Енді қалай айтсақ болады, баяу әндер жылдам әндер деп айта берейік та. Баяу ән айтқан адам мен тойға өтпейді, жылдам айтқан адам ғана өтеді та. Сол себепті той деген енді тіршіліктің көзі болып қалды ғой. Қай жақты жәңілдегі қалай айтсақ болады, ән жазатын болсақ болды, қай бағытқа жазсақ екен деп ойланатын болдық қазір. Бірақ той бағыты дұрыстау қазіргі таңда.
Өзім қолдаймыз оны. Ол жалпы қаражат жағынан, иә? Иә, қаражат жағынан. Сосын енді концерт жасайтын болсаң, белгілі бір қалаға барып, публика жинау керек та. Адамдар жинау керек, оған билет сату керек, ешкім келмейді. Той деген рахат та, өздері келіп отырады та бәрі. Шығасында өлең айтып бересің ласында бейтіп. Сол сияқты тойға жазып жатырмыз қазір. Бәрекелді. Негізі, Нұрлан аға, сіз композитор ретінде сізге шағын тапсырмамыз бар дәл қазір. Оп-оңай ойын, оның аты әуенді тап. Иә, әуенді тап. Қарапайым клавишіде мелодияны орындап береді. Сіз сол мелодия арқылы қандай әуен екен, орындаушының кім екен табуыңыз тиіс. Ойбай, көрейік. Оп-оңай. Оп-оңай ма? Дайынсыз ба? Қойшы оңай емес. Осы сендердің жасаған нәрселерің бар ғой, негізі оңай емес. Болды, әптен қинасақ кезінде сізді әптен қинап оған шығармыз. Негізі... Қылқыны бөліп кетер жазап қой келіп. Иә, қазір просто демалып қалайық деген. Сізді ойнаттық, ән айтқыздық, әзіл айтқыздық, тіпті 3-4 рет мен алданды байдарына түсіп қалдыңыз. Сондықтан бұл жолы қинамаймыз. Жай ғана әуенді табасыз. Оп-оңай. Оңай әуендер ғой, иә? Оп, оңай әуендер. Өзіміздің бауырларға мінекей. Оп, оңай. Алдын-ала қолымды көтеріп қояйын да мінекей, оңайлауын ойнасын деген сияқты. Біз білетіндерін. Әдей осы жігіттерге қолыңыз көтеріп алыңыз. Үйткен ойнайтын басқа бала. А, ойнайтын басқа бала ма? Иә. Ендеше, құрметті достар, әуенді тап Нұрлан Испанов қызықтаймыз және біздің арнайы шақырылған қонағымыз Құрманғазы Абдиллаев. Кетті, ал. Сонымен алғашқы әуенді тыңдап көрейік, кәнеке. Құрманғазы күй ойнап жүрме тағы да сен. Кетті. Әуенді айт емес, әуенді тап, Нұрлан аға. Қайрат Нұртас. Бүгін, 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 сенің туған күнің. Дұрыс па? Дұрыс қой. Дұрыс қой. Сол ма, сол емес па, тыңдап көрейік. Кәнеке. Негізі бұл Нұрлан Нәсіп деген Қырғызстанның әншісі. Нұрлан. Ойбай, кешіресіздер, онда ұтылдым мен. Бәрекелді. Бәрекелді. Келесінде ұтасыз деген ойдамыз. Келесісін. Серік Ибрагимов айтатын. Қандай ән? Серік Ибрагимов, қыз бала. Дұрыс емес, тыңдап көрейік. Тыңдап көрейік. Ойбай, бұның өзбекшесін айт десең, дұр айтып беретін ем ғой мен. Тұп-тұра осыны білетін едім мене. Мал кежады жақсы білетін негіз өзбекшен, Түркістан жігіт. Бірге айтамыз ғой, иә. Негізі, яғни, түптісқасы сол жақтан ғой, иә? Қыз болы келәрі сай болып, сайдағы келәрі ай болып, қош еге қарай, қош еге деп. Ой-бой, орында. Ай, кәвек, кәвек, Нұрага, кәвек сізді! Келесі, келесі, көрек. Білем мен мынау өлеңді. Жалаң аяқ деген Айқын Төлепберген. Айқын Төлепберген, жалаң аяқ дейді. Шақрухан. Неме қылыш керек деген бұл. Неме қылыш керек деген. Неме қылыш керек. Неме қылыш керек көрмейік. Мен бұны енді... Бұл оригинал вариантын естіген емеспін негізі. Айқының орындауында осы жалаң аяқ деген екен. Мен караокеде жалаң аяқ деп орындаған болатын. Негізі өзбектер ұрлап алған ғой. Иә. Өзбектер ұрлаған ба? Өзбектер ұрлап алған ғой. Керек дегенде. Аяқта хит болған соң. Бірақ Айқыннан 1-2 жыл бұрын ұрлап алған да. Нұрке бүйте болған ғой. Нима қыламыз? Нима қыламыз? Айқынды ала аламыз, а? Нима қылыш керек? Айқынды алыш керек деген бұл. Ар жағында бір олиле, олиле деп тұрған. Олиле, олиле. Кім біліпті оны? Келесісін көрейік. Thank you.
Жо. Мынау Төреғали айтады ғой, а? Төреғали, так. Төреғалидің айтатын өлеңі ғой, а? Қай өлеңі? Қандай әні? Қам. Қалай? Дұрыс емес. Ingrid Tues for two. Тыңдап көрейік. Так, тоқтамаймыз, тоқтамаймыз. Тура осы. Кімді қосыздарда зып етіңізге саған қосанда, а? Кімді қосыда билеуге жақсы екен мына өлең. Жақсы екен. Аха, келесі. Кеттік. Ой, баяу. Бұл да Қайрат Нұртас қой, мен ойымша. Так, қай ән? Мен сені күттім, күттім деген сөз бар ішінде, е? Жоқ, бұл Джонни деген күттім ой. Жоқ, Қайрат Нұртас кім мынау? Тыңдап көрейік. Кәне, қырғыздың әні күттім ой. Е, біз не істейміз болашақта, а? Біз композиторымыз ғой, үй алып тұрмай мына жерде. Енді сол үшін сізді шақырдық қой. Бұларда кінә жоқ. Бізде ән жоқ. Неге ән жоқ? Бізде тапсырыс жоқ. Бізде дайын әнге құмар ғой, барып жазып аласыз ғанға негізі бар ғой. Келіп осындай стильде десе біз жазып берерік, бірақ мақал ойнай қарға. Асықпаңыз, кеттік. Армен қарай көрейік. Енші бұл өлеңді білем мене. Так, қандай? Басқасқы залдан. Жоқ, шын байтайм. Мен бұл өлеңші? Қалай? Бұл Қуандық Рахым емес негізі. Қуандық Рахым емес, Альбина Шардар. Емес, Альбина Шардарова емес, Жасурбек Джабуров, және Дилноза Акбарова. Азизи. Азизім деген. Азизам, Азизам, Атыргүлдер ачты чырай. Атыргүлдер ачты чырай. Мен білем, біздің бала кезіміздің өлеңі бұл. Атыргүлдер ашты чырай. Міне, біреуін таптым. Біреуін таптым. Біреуін таптыңыз. Маған жазып қойыңдар, маған жазып қойыңдар, тапты деп. Нұрлан Еспанов бір плюс деп қояйық, ал. Иә. Бір плюс. Бол, 5-1. Келесі, кеттік. Білем мен білем бұны. Қандай? Абай Беге, сен ғана. Сен ғана, содан соң Серікбол Сайлаубек. Оу шенгей, оу шенгей. Екеуі де дұрыс емес, негізі Гүлжігіт Сатыбеков, Лейлекті қыз дейді. Тыңдап көрейік. Кәне. Е, мына қырғызды кім білмейді екен мен енді. Сол білмейді деп ұрып жатыр ғой бәрі. Екеуінің кім білемін да мен. Жалғастырайық. Дастан Оразбеков, Жаңбыр баяу деген сөз бар. Көгаспаннан деп ойлайсыз ба? Көгаспаннан Жаңбыр баяу деген сөз бар. Жоқ, Мейірбек Атабеков, сені көрбой. Тыңдап көрейік. Болды ма? Көгаспанда жаңбыр болып төгілгенде. Соғы. Бұлттардан қабысын. Келесі. Кім? Қазі мен сөзін білмейді. Алаулаған таң бекенсің, ән бекенсің, е, осында, е? Кім орындайды? Алишер Каримов орындайды бұны. Дұрыс емес, Гүлбен Эгрен. Тыңдап көрейік. Негізі Нұрекем, мына жерде көп әндер. Сізді қинамайық қояйық.
қинамай қойық, кішкені күйзеліп тұрсыз байқадық. Міне осында енді бұны плагиат деп атауға болмайды негізінде. Сатып алынған әндер де бар. Иә, заңды түрде. Заңды түрде лицензиямен айтылып жатқан әндер бар. Неге? Неге біз басқа елден осындай әндерді аламыз? Неге бізде сонда композитор аз ба? Неліктен? Негіз бір осы қазақы мақамда, қазақы мелодикамен, қазақы әуенмен неге әндер жазылмайды деген. Мен көбінесе айтамын да, бақ деген безеу сияқты деймін да, кім бетіне шығып кететінін білмейсің деймін ғой мен әрдайым. Ол өлеңді сөйтіп іздеп көреді да. Бақ қонса звезда болып кетемін ба деп 30-дан келген, 30-ға келген қыздан сұрайды ғой, неғып күйеуге шықпайсың десе, мен біреудің үйінде вообще ұйықтай алмаймын деп айтқан екен да. Сол сияқты мүмкін композиторға келе алмайтын шығар оларда, бет жоқ шығар. Мүмкін де көбісі. Мынау жұлдыз болып қойған, жұлдыз болып қойғандарға менің енді әңгімем жоқ, дауым жоқ, бірақ енді жаңадан бастап келе жатқан мынау әншілер бар ғой, келіп мынандай стильде, мынандай жанрда, мынандай өлең керек етсе біз шығарып береміз негіз. Мен мынаның барлығын естіп кішкене өзімде ыңғайсызданып тұрмын. Бұдан кейін енді бізге өкпеш жоқ шығар деп ойлаймын. Әншілердің құлағына алтын сырға деп айтыңыздар енді. Мүмкін кесе біз де жазамыз ғой. Біз жаздық қой бәріне. Жалпы сіз өміріңізде басқа бір елдің немесе басқа бір әншінің әнін алып орындап көрдіңіз бе? Орындап көрдім мен. Мен ресторанның төңірегінде бір 20 жылдай ән салдым, барлығын өлеңін орындадым. Бірақ ішінде енді билетуге бір ән керек болғаннан кейін, бұрын соңды мен мынау өзімнің анау Жәмила қызым, Жәмила деп қасымда Талбакия деген өзбек кіші жүретін, соған қатты ұнайтын әнді бір күн маған айтты: "Нұреке, мынаған өзің сөз жаз да, менің тойымда бір орындап берші" деді. Сөйтіп Талбакияның тойында бір орындап бердім де, сол ән менікі болып қалып кеткен сияқты болды да. Сол бір әнім бар сол. Жәмила қызым, Жәмила деген тойға барған кезде жандырамын, ал қалғанының бәрі енді өзімдікі, және де басқа композиторлардікі. Қазіргі таңда мен өзімнің әндерімді айтып жүрген жоқпын, көп композиторлардан сұрап жатырмын. А өзім әндерімді беріп жатырмын мінекі, мынау Диета КЗ сияқты кішкентай жігіттерге бәріне таратып беріп жатырмын қазір. Салмағы жеңіл-жеңіл әншілерге. Қошеметтеріңіз! Ал негізі өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Мысалы шетелдің әнін жай ғана сөзін қазақшалатып, біздің көрерменге паш етуіне. Жоқ, енді ол дұрыс емес негізі. Мен ойымша дұрыс емес негізі. Ол шетелге барып, оның өзі пенет қой, біреу жазды ғой, онда отырып. Енді білмеймін, енді оларға ыңғайсыз шығар деймін да, мен естіп қалған кезде. Қазір енді шетелдегілер, бастысы мен өзім шетелде көп болдым, олар қуанбайды екен. Біздің әнді ана тілде айтып жатыр, көрдің ба, сол жақта бізді біледі деп. Олар қуанбайды екен. Бізге жай ғана көршінің қорасын бері қарай түсіріп алғанға кішкене ұстау ғой біздікілер. Сол себепті, иә, ол өйтуге болмайды деп ойлаймын өзім. Ендеше сіз енді осы әншілердің арасындағы бір генералдардың бірісіз ғой, үлкені бірсіз. Ойбай, генерал. Біз үшін енді. Қайтып мен лампасын. Жасыңызда үлкен. Сондықтан мына камераға өзіңіздің тілегіңізді айтсаңыз, қорытындылап. Негізі бұған дейін алынатын ән алынып болды ғой. Бұдан кейінгі әншілерге айтып кетейін енді. Бұдан кейін амай қойыңыздар енді, кесеңіздерші, жазамыз ғой. Осы стилде, осы жанрда сөз осындай болу керек, ән осындай болу керек десеңіздер, біз көмектесуге әрдайым дайынбыз. Бұған дейінгілерді кешірдім, бұдан кейінгілерді кешіре алмаймын енді, өкпелемеңіздер. Бәрекелді, Нұрлан Еспанов Қазақ Таймс бағдарламасында. Қазақ, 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 мәке мен ерекемен бірге өте қазақ. Шапалақ дұңғу, шапалақ дұңғу. Жан жарық қайым, баяндасам көңілімнің мән жарық.
Құрметті көрермендер, өкінішке орай, Қызық Таймс бағдарламасының бүгінгі саны өз соңына жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, біз сіздерге тек қана келесі кездескенше дейміз. Ендіше, құрмет достар, әр сенбі сайын Хабар арнасында, Қызық Таймс бағдарламасында кездескенше! Сау болыңыздар!